Жалпы, Атырау облысы мәдениет басқармасына қарасты 243 мәдениет мекемелері бар. 2024 жылы аталған ұйымдармен, мәдениет ұйымдарымен 6000-ға жуық іс шаралар ұйымдастырылып, 940 мыңдай көрерменмен қамтылды. Негізгі жұмыс жоспарына сәйкес, аталған ұйымдармен көптеген шаралар облыстық, аудандық, қалалық деңгейде ұйымдастырылуда. Оның ішінде, өздеріңіз білесіздер, мынау атаулы даталар: 8 наурызымыз, 1 наурыз, 14 наурыз, Көрісу күніне, 22 наурыз мерекелеріне қатысты көптеген шаралар осы біздің мекемелермен ұйымдастырылуда. 25-жылға да көптеген шараларды өткізу жоспарымызда бар. Халықаралық байқауларды, облыстық байқауларды, республикалық байқауларды өткізу, концерттік шараларымыз бар, гастрольдік сапарларымыз бар өзге облыстарға, аудандарға. Сонымен қатар шетелдік шақыруларға байланысты көптеген гастрольдік, концерттік бағдарламаларымыз бар.